Бүгін Қазақстанда күн райы құбылмалы болады. Қазгидромет мәліметінше батыс пен шығыс аймақтарда жаңбыр селдетіп, найзағай ойнайды. Солтүстік шығыстың таулы аймақтарында қар аралас жаңбыр жауады. Солтүстік өңірлерде ауа температурасы 2 градусқа дейін төмендейді. Жалпы республиканың басым бөлігін қалың тұман бүркейді. Мұндай ауа райы алдағы 2 күн бойы сақталады деп болжанып отыр.